Серікжан Біләшұлы туралы. Тек қана қарапайым оқырман ретінде пікір айта аламын. Өйткені осындағы видеоларын WhatsApp арқылы тарап жатқан аудио жазбаларын тыңдап жүрмін. Сонымен бірінші топ. Кешеден бері, әлде одан сәл бұрынырақ, Серікжан өзін танкіге, жолындағы ақын жазушыларды тышқанға, сасық күзенге теңепті. Ойбай жау шапты, ел бүлінді, енді қайттік. Сотқа береміз, тағы сол сияқты. Айқай сүрең жүріп жатыр. Оған қабаттасып, кейбір Фейсбуктағы достарым кекесін посттар жазып, шала бүлініп жатыр. Хош. Екінші топ. Серікжанға тіл тигізбеңдер, шарылдап. Қытайдағы қандастарын қорғап жүрген сол ғана, ең болмағанда кедергі келтірмеңдер. Тағы сол сияқты. Мұны да дұрыс дейік. Ал айырып көр. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс. Біз сияқтыларға қолмен қойғандай жіліктеп түсіндіріп жатқан тағы ешкім жоқ. Әлгі екі топта өз пікірлерін жақтайды. Қайдағы бір мемлекеттік құпия бар сияқты. Соған кедергі келтіредіміз. Екі елдің арасына сызат түседіміз. Амал жоқ. Өзімізше болжам жасай бастаймыз. Енді қайтеміз? Әлгі тақты видеоны тыңдап көрдім. Иә, Серікжанның өзін танкіге теңегені рас. Танкідегі танкиш жолындағы ін, ондағы тышқандар тағы да басқаға қарап жатпай жапырып өтетіндер рас. Өйткені оған мүмкіндігі де жоқ. Бірақ бұл метафора ғой. Мына қазақтар теңеу дегендерден, әдебиетте кездесетін әсірелеу, гипербола дегендерден азды көпті түсінігі бар ма өзі? Мыналарға не болып кеткен? Сен Америка мен Европаға сеніп кеудеңді керме. Қытай Америка мен Европаңды ұрмайды. Оны сен менен жақсы білесің. Сенің арқа сүйер тірегің тек қана Қазақстан. Дейді Аймұхаммед Бейсенбеков, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Шәкәрім атындағы университеттің профессоры, сатирик ақын. Жасалашқа жазған ашық хатында осылай делінген. Кешірім сұраймын, өмірімде мұндай ақынның бар екенінен бейхабар екенмін. Бірде бір шығармасын оқымаппын. Байқасаңыз, осы хаттың өзінде тұнып тұрған астамшылық, менсінбеушілік, шетке тебу бар. Сонда Серікжанның отаны Қазақстан емес пе екен? Бұл не сөз? Сонымен екі түрлі көзқарас бар. Үкіметке, билікке сеніп тып-тыныш отыру. Олар сыртқы істер министрлігі арқылы жұмыстанып жатқан болар деген үміт. Өйтпеген жағдайда екі ел арасында сызат түсуі мүмкін. Тағы сол сияқты. Келгелі жатқан инвестициядан 51 зауыттан айнып қалса, қарызға ақша бермей қалса, тағы сол сияқты. Екінші пікір. Серікжан сияқты дабыл қағу. Мұның бәрін әлемдік қауымдастыққа жеткізу. Қытай концлагеріндегі әрбір қазақ үшін айқасу. Олардың жан айқайын бүкіл әлемге паш ету. Қайсысы дұрыс? Бірінші пікір бойынша, анысқасы, сыртқы істер министрлігі бойынша жұмыстар шынымен де жүріп жатыр ма? Ендеше бұрынғы сыртқы істер министрлігі кетіп, орнына Атамқұлов неге келді? Анау біраз тәжірибе жинақтап қалып еді ғой. Мынау тек инвестиция тарату үшін деген не сөз? Сонда инвестиция Қытайдағы қазақ қандастарымыздан қымбат болғаны ма? Ән ұсқасы. Бүгін Тайван тілшілері, ертең Британия. Қаңтардың 27-ші жұлдызында ақш тілшілері келіп сұхбат алады деген еді ата жұрттан. Билік енді соларды келтірмеуге жұмыстанып жүрмей ме? Неге ондай ақпаратты құпия ұсталмайды? Бұн ұсқасы. Әйгілі 17-нің хаты. Олар бүгінгі Құдияр Біләлді кінәлаған видеодан кейін хаттардан бас тартты ма? Әлде сол позицияларында тұр ма? Ойларымыз қызық болып жатса, жалғастырамыз. Қызық болмаса, осымен доғарармыз. Авторы Қуаныш Еділхан теге.